Сәлем, құрметті көрермендер! Бүгін сіздермен мен, Сапаров Нұрәділ. Бүгін сіздерге мен Format Factory деген программамен таныстырғым келеді. Format Factory бұл кез келген музыка, видео, фотоны кез келген қалаған форматыңызға ауыстыруға болады. Мысалға, бір музыканы біз форматқа ауыстырып көрейік қазір. Міне, бұл жерге вставить еткеннен кейін сізге қалаған форматыңыздың түрі шығады: MP3, WMA, MMF, MP4, тағы да басқа форматтар шығады. Сіз, мысалға, біз MP3 форматына ауыстырып көрейік. MP3 форматына ауыстырғаннан кейін показательге басамыз. Бұл жерде музыкаңыздың, жаңа аудиоңыздың качествосын таңдаймыз. Содан кейін окейді басамыз. Окейді басқаннан кейін бізге настройкаға кіру керек. Сменить басамыз және де рабочий столдан бір папка ашу керек. Папка, мысалға, менде MP3 папкасы бар. MP3 папкасының үстінен басып және окейді басамыз. Мынада окейді басамыз. Содан кейін старт дегенді басып, жаңағы өлеңіңіздің форматын ауыстырамыз. Міне, өлеңіміздің форматы ауысты. Енді конечный папкаға басамыз. Міне, біздің өлеңіміздің форматы MP3 форматына ауысты. Міне, көріп отырсыздар, тип файла. Міне, сіздермен болған мен, Сапаров Нұрәділ. Вконтактедегі группамызға, Ютубтағы каналымызға жазыламыз. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыз.